Сәлеметсіздер ме? Неге күрші каналына қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай айыуды тоқитын боламыз. Ол үшін бізге не керек? Бізге ол үшін осындай жіп керек. Және де номері үшінші крючок. Менің жібім қалыңдау жіп негізі. Ализе Лана Голд деп аталады. Сол фирманың жібі қалыңдау болып келеді. И мында көйлек үшін жіп керек. И мында гүлін тігу үшін де жіп керек болады. Және де мына көзінің мұрнын тігу үшін де жіп мулине менде жібі, сол мулине жіппен тігетін боламын. Сіздер кез келген басқа да жіптермен тіге берсеңіздер болады. Ал ендеше кеттік. Бірінші басын тоқитын боламыз. Ол үшін осылайынан жіпті аламыз. Мінекей, бір бос ілмек және де екі бос ілмек аламыз. Соңына екінші мынау, бірінші мынау бос ілмекке 6 ілмексіз баған тоқимыз. Орысша айтатын болсақ, түсінікті болу үшін столбики без накида. 2 үшеу, төртеу, бесеу, және де алтау. Мінекей, алтау тоқып алып келдік. Енді осы жіпті жақсылап тартамыз, чтобы арасында анандай тесік болмас үшін. Енді мына арасында жіпті жаңағы рядты біліп отыру үшін бізге бір қосымша жіп керек болады. Мінекей, осы жіпті мен мынаның арасына рядты білу үшін, қайратта жүрген білу үшін осылайынан салып қоямын. Одан кейін мына біріншісін көріп тұрсыздар ғой, иә, осы біріншісінен бастап келесі ряд басталынатын болады. Получается, бір ряд, бірінші ряд 6 ілмексіз бағаннан. Сәл біріншісі қиындау негізі. Мінекей, мынау сіздерде маған кіргізу біріншісіне қиындау болатын болса, кішкентай размерлі крючокпен көмектесерсеңіздер болады. Мына жібін бірге алып жібермеңіздер. Мінекей, осы рядтан бастап мына жібін былайынан алып, мына біреуіне 2 ілмексіз баған тоқылады, яғни арттырма. Екінші қатарда 6 арттырма болады, яғни каждый біреуіне бір-бірден арттырма болады. Екінші қатарда 12 ілмексіз баған болу керек. 12 болды. Енді мына жіпті мінекей былайынан артынан алған жіпті былай алдына тастаймыз. Одан кейін келесі үшінші қатарды бастаймыз. Үшінші қатар арттырма біреуден кейін болып отырады. Міне, біреуін тоқыдық қазір, келесісінде арттырма болады. Яғни тағы да 6 арттырма болады. Келесісі арттырмасыз. Одан кейінгісі арттырмамен. Яғни бірінші қатар 6 болса, келесі қатар 12, үшінші қатарда 18 болу керек. Үшінші қатар аяқталынды. Мына жіпті енді артқа қарай тағы да тастаймыз. Мына беткі жібін тастадық та. Одан кейін келесі төртінші қатарды бастаймыз. Төртінші қатарда арттырма екеуден кейін болатын болады. Яғни біреуі міне екеу тоқылдықта, үшіншісі арттырма. Тағы біреу, екеу, үшіншісі арттырма. Так, үшінші қатарда 18 болатын болса, төртінші қатарда 24 болу керек. Келесі бесінші қатарды тоқитын боламыз. Ол үшін жіпті артқа тартып, так, келесі бесінші қатарда үшеуден кейін арттырма болады. Яғни мен біреу, екеу, үшеу, төртіншісі арттырма.
Ryu. EQ. Şu. Dördüncüsü arttırma. Tağı da 6 arttırma boladı. Sonda 4-ci qatarda 24 bolsa, 5-ci qatarda 30 bolu kerek. 30 bolup ayıqtalu kerek. Mineki, tak, 6-cı qatarga kelip jettik. 6-cı qatarda endi 4-ü engin arttırma boladı. 5-ncisi. Yağni 1-ü 2 3-ü tak, 4-ü 5-ncisi arttırma. Tağı da 1-ü 2 3-ü 4-ü 5-ncisi arttırma. Осылайынан тоқу алып келесіздер. Бұл қатарда 36 болып аяқталу керек. Так, арттырмалардың соңғы қатарына келіп жеттік. Яғни 7-ші қатар соңғы арттырманың қатары. Мына жіпті артынан тағы да тастаймыз да. Так, бұл қатарда 5-ден кейін болады арттырма. 1 2 3 4 Так, 5 6-ncisi arttırma. Так, 6-ncı qatarda 36 men ayaqtalsa, 7-ci qatar 42 bolıp ayaqtalu kerek. Sonda men birdi toqıqan bolıp sanalasızlar. Yağni os jañağı mınaw limitlerin qatarın sanay otura, solay gana menmen birdi bolasızlar. 42 bolıp şıqu kerek. 7-ci qatarda özümüz toqıp alıp kelemiz. Mineki soñğı 7-ci qatarı toqıp alıp keldim. Jibin artına tastaymız da. Arttırulardıñ soñğı qatarı ayaqtalındı. Qatarda 42 ilmek. Endi 5 qatar arttırusız eşqanday 42 nemen sanımen tağı da 5 qatar toqıymız. Yani mesela bizde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7-ci qatar ayaqtalınsa 12, 12-ci qatarga deyin özümüz тоқып алып келеміз. Арттырусыз. 42 болса 42 болып қалу керек қатарда. Мен 5-ке тоқып алып келдім. Менде қатарда 12 болды. Енді 13-ші қатарды бастаймыз. Ол үшін мына жіпті алып 1-ке, 2-ке, 3-ке, 4-ке және де 5-ке тоқимыз да. И 6 мен 7 қысқару болады. Ол қысқаруды қалай жасаймыз? Мінекей мынаны жоғарғысынан алып, келесінен де жоғарғысынан жаңағы келесінің де басынан алып, мінекі екеуін бірден шығарамыз да. Мінекі үстіп аламыз. Сонда мына бір қысқару болды. Келесі тағы да 1 2 3 5 4 и 5. 6 мен 7-ншісі қысқару болатын. Қарап алыңыздар дұрыстап. Осылайынан 6 қысқару болу керек. Мысалы, бізде қатарымызда 42 болған болса, 42-ден 6 қысқару болатын болса, онда 36 қалу керек. 36 қалу керек. Каждый 5-ден кейін 6 мен 7-ншісі қысқару болады. Так, енді 14-ші қатарға келдік. 6 қысқару болды. Қатарда 36 ілмек қалды. Енді келесі қатарды 14-ші қатарды бастаймыз. Ол кезде 1, 2, 3, 4-ден кейін болады қысқару. 4, мінекей. Енді 5 пен 6 қысқару. Мінекей. Қысқару тағы да 1, 2, 3, 4, так, 5 пен 6 қысқару. Так, осылай тағы да 6 қысқару болу керек. Қатарда 36 қалған болса, 6 қысқару кемейді, сонда 30 қалу керек. 30 ілмек қалу керек. Енді 15-ші қатар. Бұл қатарда 3-ден кейін қысқарту болады. 1
2 3 4 gün 5 kıskaro. Так, осылайынан тағы да 6 қысқару 30 қалған болса 24 қалу керек. 16-шы қатарға келіп жеттік. 16-шы қатарда 2-ден кейін қысқару болады. Мысалы, 1, 2, 3 пен 4 қысқару. Okay. Осылайынан 2-ден кейін қысқару болады. 6 қысқару болады. 24-тен 6-ын алсақ 18 қалу керек. Сол 18 қалып тоқып алып келгеннен кейін biz ішін синтефонмен толтыратын боламыз. Мен тоқып алып келдім. Мына жіпті алып тастасақ болады. Алынады осылайынан. Енді синтефонды жақсылап осылайынан бөлшек-бөлшек деп қалапай бер салсаңыздар болады. Синтефон салсаңыздар болады. Осылайынан. Нығыздап тұрып толтыру керек. Толтырып алып келдік қойныңызды бе? Енді одан кейін соңғы қатар. 18 қалды ғой бізде. Енді соңғы 17-ші қатарда біз так, үш қана қысқарту жасаймыз. Оны қалай жасаймыз? Мінекей. Оны алдық. Бұлайынан 1, 2, 3, 4. Так, 4-ден кейін 1 қысқару. 1. Одан кейін так, тағы. Так, біреу. Біреу. Екеу. Үшеу. Төртеу. Бес пен алты қысқару. Так, екінші қысқару болды ма? Енді тағы біреу, екеу, үшеу, тағы төртеу, и бес пен алты қысқару. Осылайынан бізде басы аяқталынды. Мына жіпті көп қалдырмай, кішкене ғана қалдырып, кішкене ғана қалдырып, қырқып тастасаңыздар болады міне. Мына жіпті, бұл жіп бізге так қосқанға керек емес, мына жіпті лайнан шығарып аламыз да. Мына жерінен кіргізіп, осылайынан қалдырып жіберсеңіздер болады, ары қарай лайнан орап-орап жіберсеңіздер болады, бұл маңызды емес. Так, маңызды емес, өйткені бұл жіп арасына тігіліп кететін болады. Мінекей. Осылайынан бізде басы аяқталынды. Достар, енді қолын тоқитын боламыз. Ол үшін жіпті алып, егер де сіздерге қиын болса, кішірек, мысалы менің жаңағы крючок номер 3 қой, мына екіні алып, осылайынан басын өйтіп бастап алсаңыздар болады. Яғни бір екі бос ілмек алып, біріншісіне 6 ілмексіз баған тоқимыз. 2, 3, 4, 5, және де 6. 6. Жіпті жақсылап тартамыз да. Бізге мына жіп тағы да керек болады. И на біріншісіне уже екінші қатарды бастаймыз. Okay. Бұл екінші қатарда так 5 арттыру болу керек. Енді біз бір арттыру жасап келесі уже крючогымызды ауыстырамыз да.
2-нче арттыру. 3-нче арттыру. 4-нче арттыру. 5-нче арттыру. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. 11. Соңғы біреу не біреу. Бұнда бізде 11 болу керек. Қатарда 11 болу керек. Енді осы 11-ді дәл осылай ешқандай өзгертусіз тағы 11 қылып бір қатар тоқимыз. Ешқандай арттырусыз. Екінші қатарды тоқып алып келдік. Енді үшінші қатарды де дәл осылай ешқандай өзгертусіз 11 қылып тоқып алып келеміз. Достар, мінекей мен бір қатар тоқып алып келдім. Енді тағы да келесі қатарды, 5-ші қатарды, яғни тағы да ешқандай өзгерусіз 11 қылып тоқып алып келесіздер. Так, енді достар, мынау 6-нші қатарда сәл өзгеріс болады. Ол өзгеріс мына басындағы 1 мына жіптен кейінгі тұр ғой, сразу 1 мен 2, сол 1 мен 2-ні осылайынан қысқартасыздар. Біреуін ғана қысқартасыздар, қалғанын дәл солай қалған. Так, 9-ын дәл солай тоқып шығасыздар. Мінекей, жіпке дейін тоқып алып келдік. Енді қараңыздар, бізде қатарда 1 2 3 4 5 6 ya. 6 қатар тоқыдық. Енді осы қатарда 10 ілмек. 10 ілмекпен тағы да 4 қатар. 10 қылып қатарда 10 ілмекпен тоқып алып келесіздер. Ешқандай өзгеріссіз. Сонда 1, 2, 3, 4 қатар дәл осылай ешқандай өзгеріссіз тоқисыздар. Сонымен 10-ші қатарда, 11-ші қатарда кездесеміз. Так, достар, қараңыздар. Мен 4 қатар тоқып алып келдім. Менде, в общем, 10 қатар болды. Енді осы уақытта, так, бізге синтефонмен толтыру керек болады. Бірақ толтырған кезде прям нығыздап толтырудың қажеті жоқ. Өйткені бұл қол былай формасын кішкене бүйтіп келтіру керек. Сол үшін бір қатты бүйтіп тығыздап керек емес. Примерно мен осылай қылып толтыру керек. Оны әртүрлі нәрсемен былай не қысаңыздар болады. Қайшымен, я немен удобно. Мінекей, көрдіңіздер ме? Қатты тығыздалып тұрған жоқ. Так, тағы да енді мынаны салсақ болады. Осы жерде. Енді әрмен қарай. Так, бізге 11-ші қатарды қалай тоқимыз? 11-ші қатарды тоқу үшін тағы да бір қысқару болады. Мінекей, осылайынан бір қысқару жасаймыз да. Сонымен бізде қатарда 9 қалатын болады. Қалған 8-ін үстіп тоқып алып келесіздер. Енді тағы да 2 қатар, 11 қатармен тоқталып тұрып па, тағы да 12-13 қатарды ешқандай өзгерусіз осы 9 ілмекпен тоқып алып келесіздер. Так, достар, 13 қатарды тоқып бітірдім. Енді жіпті алып тастаймыз да. Так, кішкене ғана салып. Бетеңдер майысатындай болу керек. Мынандай шаштарды көрсеңіздер таңғалмаңыздар. Бұл осы чиптің өзінің шаштары міне. Осындай.
түстей сондай шешті. Менің шашым деп ойлап қалмаңыздар. Мені көрдіңіздер ме осындай? Өзінің осындай жіптері ма білмеймін. Не деп атауға болатын? Тағы да кішкене салып жіберейік. Сонымен. Енді жіпті, бұл жіпті көп емес. Денесіне примерно осы жіпті қолын тігуге ғана келетін дей қылып. Примерно осыншалықты қалдырып бір. Қанша сантиметрлік болады. Примерно енді сіздерге қаншалықты тіккен удобно енді. Тіпті 10-10-10-10 асатын. Сондай ол. Жәндегісіне шығарып аламыз. Енді кішірек күрдекті алып мына тоқылған екеу бар ғой, біреу екеу болатын болса соның шетіндегі міне біреуіне жәндегі екіншісінен де шығарамыз да бүйтіп жіпті шығарып аламыз. Одан кейін тағы да екеуін аламыз да тағы да шығарып аламыз. Одан кейін келесісі шығарып аламыз да енді мына жіпті тартса осылайынан жиналады. Екіншісінде дәл осылай тоқыңыздар. Одан кейін мына жіпті алып мына үйілген бұрыштың ортасындағысына кіргіземіз да былай. Бос бір ілмек жасап бүйтіп тартып аяқтаймыз. Сонымен қолдары дайын. Достар, енді құлағын тоқитын боламыз. Бұл құлағы үшін амигуруми кольцосын аламыз. Ол үшін мінекей осылайынан кольцо жасап мінекей мына X болып тұр ғой, көріп тұрсыздар ғой. Сол осы X-тің мына дөңгелек насынан шығарып мына жіпті шығарамыз да біреу екеу так екеу болғанда мынау біреу саналмайды, тек мына жерде міне осы бір ілмек болып көрініп тұр ғой, мінекей осы саналатын болады. Өйткені жаңа бірінші жасағанымыз ол петля для подъема деп аталады. Ал мына бірінен екіншісінен бастап санаймыз. Біреу сонда екеу так үшеу төртеу бесеу және де алтау. Мінекей біріктірдік. Мына жерге тартсақ тартылады осылайынан. Енді қайтадан бұл жақта енді уже біз біріктіретін боламыз. Мынаны біріншісіне кіргізіп қараңыздар. Шығарамыз да, мына келесіне де бүйтіп шығарамыз. Енді әдеттегідей артуларды жасаймыз. Мына келесінен бастап жасаймыз. Мына тура осы шетке салмаймыз, ал келесінен бастап осы шетке біреуіне екі ілмекті оқитын боламыз. Так, біреу екеу. Мына жіпті арасынан өйстіп тоқып жіберсеңіздер болады. Біреу екеу біреу екеу так біреу екеу және соңғысы соңғысына қазір так бір екі үш төрт жоқ соңғысы емес екен. Төртіншісі ма? Бесіншісі екен. Так. И соңғы алтыншысы.
Sonra Katar'da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 oldu. Şimdi tağı bir Katar. Osu eşkanday özgertimsiz 12 kılıp toqıyımız. Sonrası 12. Şimdi çipte daha da köp emes bir kişkene gana kaldırıp na kulaqta tüyüge gana keltiretinde qılıp alamız da na birincisinden osu çipte çıxarıp ayaqtaymız. Mana bulaydan tağı bir ipit orap jersek bolat. Minki kişkene de endi şunday na iki nesi birge tigiletin bolat. Qulaq bolup şığa keldim. Tak dostlar, endi murnu toqıtın bolamız. Ol üçin murnu toqı üçin amigurumi kolçosunu alsaq bolat, nemese oslaydan İki bos ilmek alıp toqsaq da bolat. Osı iki bos ilmekke tağı da 6 ilmek sıbağan toqıyımız. Negizi tura kulağı toqılğanday toqılat negizi. Tak, 4-ev, 5-ev, 6-ev. Çıpçı atılıp tarttım. Kırgızıp tak 1, 2, 3, 4, 5, 6 boldı. Min biriktirdik ya. Soñğı birin biriktirdik ta. Endi osı jetken na kelesi na jerge emes, tura kelesinden bastap arttırular 6 arttıru boladı, yani 12 bolu kerek. Tura sol kulağı sıyaqtı oqıladı. Sanda barlığı eşkanday özgerissiz. Так. 1 2 3 так, 4 5 және де 6. Жібінде жасырып жердік. Мінекі. Надан басып санасақ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 мына жақтан 12 дұрыс. Басынан басып санағанда 12. Енді осымен біріктіріп біріктіріп те бір бос ілмек алып келесі қатарда дәл осында ешқандай өзгеріссіз 12 қылып тоқып шығамыз. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Біріншісімен біріктіреміз да. Болды. Міне, бізде мұрны дайын. Бұны басына, міне біз алған кезде осылайынан тігіп шығатын боламыз. Мұрны тұратын жағына осылайынан тігіп, бұның арасына еще мақта салынатын болады. Біріктірген кезде оны дұрыс сұрағынан көрсетемін. Енді бұл жіпті сәл ұзындау қылып қырқу керек, себебі бұны тіккен кезде на каждый ілмегіне бүйтіп кіргізіп тігіледі, сол үшін кішкене көбірек жіп керек болады. Үшін примерно 20-25 сантиметрдей қылып так алып кесіп тастайсыздар. Сонымен мінекей мұрны дайын. Мына жіпті алып шығарып алсаңыздар болады.